И, достар, енді бізде менің каналымда осынша адам без подписки қарайды екен, достар. Енді не мынау, не тірлік мынау, болмайды ғой, достар. Короче, енді мен арнама тіркеліп қараңыздаршы, достар. Енді, ё-моё, мен өзім ойламаппын осынша адам мен тіркелмей қарайды деп. Енді тіркеліп кете салсаңыздар, өте қуанып қалатын едім. Соны, достар, енді күтемін енді сіздерден тіркелгендеріңізді. Ал енді көп видеоролигін бастайын, кеттік. И ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Дарчын KZ арнасы. Достар, енді інім аккаунттан ініме сет құрастырып берейін деп жатырмын. Сол енді, достар, в общем, көп созбай видеоролик бас видеомызды бастайық. Енді складқа кіріп, сет құрастыра берейік. Өзінің құрастырған сеті осы екен. Короче, бұны негізі мен құрастырып бергенмін. Сонда да енді бір тағы бір өзіміз сет құрастырып жіберейік қара түстен. Енді қара түстен бір сет құрастырып жіберейік әдемі. Енді маскада онша наборлар көп емес екен інімде. Енді, короче, болады, бірақ набор онша көп емес болса да. Мынаны кие салайық, короче, осы кие салайық. Маска онша қатты керек емес, короче. Енді мынаны кисе де болады или мынаны киіп, осыны кисе болады, достар. Осымен, короче, осындай әдемі сет құрастырса болады. Қазір мынаның несін алып көрейінші, мынаны киіп көрейінші оған орнына или мынаны киіп көре салайық. Достар, енді осындай сет құрастырса да болады. Анау астындағы шортикті алмай ақ қой деді, тиіспей ақ қой деді. Сол, короче, астындағы шортикке тиіспей ақ қой деді інім. Осы екеуі зың жестко сет құрастыр, ой, ё-моё, жесткий сет болды деп ойлаймын. Енді, достар, арнаға тіркеліп, мені қолдап, лайк басып кетіңіздер. Соны тағы бір сет құрастырып жіберейік енді. Шортикті, астындағы шортикті вообще өзгертпеймін мен, достар. Короче, тағы бір сет, короче, мынамен де жестко кетеді, достар. Енді әдемі сет деп ойлаймын осымен да, керемет сет деп ойлаймын. Короче, достар, осындай сет болып жатыр. Енді біздің осындай сетіміз болып жатыр. Енді арнаға тіркеліп, мені қолдап, лайк басып отырыңыздар. Одан кейін осындай сет құрастырса да болады. Одан кейін қазір денесін өзгертіп көрейін. Енді мына сары мен сары әдемі келеді екен осы. Короче, осындай сетті құрастырсаң да болады, достар. Короче, астын өзгертіп көремін енді сары бір нәрсеге, короче, сары аяқ киімге. Короче, енді мынау да болады, мынау да болады. Короче, енді мынау маған мынау ұнап тұр. Енді осындай сет деп, әдемі сет деп ойлаймын енді, осы өз ойым. Бірақ мынаны да киіп алса болады. Короче, осындай, короче, осындай сет болды деп ойлаймын. Енді әдемі сет болды деп ойлаймын, достар. Енді арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Одан кейін тағы бір сет құрастырып көрейік. Енді мына осы, короче, осы басын алайық, осының басын, осы бандиттің наборын киіп алайық или мынаны кие салайық па? Осыны кие салайық, басып тұра берсін соны, достар. В общем, енді қазір тағы бір не киіп жіберейік әдемі бір. Короче, достар, енді осындай сет әдемі сет шықты деп ойлаймын. Енді осындай сет, короче, рич деген денені кидік, содан кейін анау пропусктың несін кидік басына. Короче, сол, достар, енді осындай сет шықты. Енді, достар, тағы бір келесі сетіміз құрастырайық. Енді аяқ киім өзгертпей ақ қояйық, басқа әдемі аяқ киім жоқ енді бұнда, достар. Астын өзгертпейміз деп қойдым енді. Короче, астын өзгертпейміз. Соны, достар, енді осындай, короче, осыны киіп көрейік енді астына. Қазір мынаны кисек па екен, қалай мынау? Осыны киіп көре салайық енді, осының астына кие салайық. Осының астына кие саламыз енді, достар. Осыдан басқа әдемі нәрсе жоқ екен. Мынау да болады. Короче, енді нормально сет құрастырып жатырмын деп ойлаймын мен. Короче, достар, енді так, енді, достар, осындай сет құрастырдым деп ойлаймын. Кәдімгі мына жаққа көп шығып көрейікші. Нормально сет деп ойлаймын, достар. Қараңдар, әдемі сет болды, по идее, бар емес мынау сын сет болды деп ойлаймын. Енді аяқ киімді сәл өзгертіп көрейін енді, достар. Қазір аяқ киімді сәл өзгертіп көрейін, а то онша жараспай тұр ма, сондай бір бәле болып тұр. Короче, мынау бір сары аяқ киім қояйық, короче. Так, достар, мынау әдемі сет болды деп ойлаймын. Қараңдар, қып қызыл. Короче, осындай сет болды деп ойлаймын енді, достар. Әдемі сет, короче, осындай сет болды деп ойлаймын деген қалай, әдемі сет деп ойлаймын енді. Короче, достар, осындай сет. Енді тағы бір әдемі сет құрастырып көрейік. Осының шашын аламыз да, короче, денені өзгертпей ақ қояйық. Очкиден қандай очки алсақ болады? Короче, мына осыны аламыз енді, басқа амал жоқ енді бізде. Енді астын өзгертеміз. Ана ақ шортикті алайық, короче, достар. Ақ шортик па или осыны ала саламыз, или мынаны аламыз да. Так, енді іздеу керек енді, достар, бір нормальный нәрсе. Так, достар, енді осыны киіп алса да болады, әдемі болады деп ойлаймын. Енді қазір астын, аяқ киімді алайық. Аяқ киім, достар, аяқ киім іздеп көрейік нормальный. Так, осы көк аяқ киім кие берсе де болады, әдемі сет деп ойлаймын. Енді, достар, обязательно менің арнама тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер. И, короче, мынау осыны киіп алсақ, осы әдемі кетті. Енді тағы бір последний сетімізді құрастырып жіберейік енді, достар. Қап қара сет, короче. Мына тұра берсін ба, тұрмай ақ қойсын қой, мынаған қоя салайық. Короче, қара бір әдемі сетімізді киіп алайық, короче, қап қаралау. Енді сәл ақ қосатын боламын, короче, мына жаққа. Енді шашын қара қыламыз мына жерде. Мына қара аяқ киім киетін боламын қазір, короче, қара мынаған осыны киемін ба или қалай? Осыны кие салайын, достар, енді. Так, енді құрастырып көрейік. Енді нормально құрастырып көремін қазір, достар. Енді арнаға тіркеліп, лайк басып, қолдап отырыңыздар. Енді іздеп жатырмын мен нормальный болатындай сет. Короче, осындай сет, короче, қап қара осындай сет болады. Енді Челсидің шортигі. Енді бұны көбісі Челсидің шортигі деп айтатын шығар, енді мен де айта берейін енді Челсидің шортигі деп. Енді тағы болды, короче, достар, енді осындай сет болды. Қазір өзінің сетін кигізіп қояйын енді. Так, енді өзінің сеті осындай, короче, ақ шортик, короче, ақ шортик екен. Ақ шортик кигіземіз да, болды. Короче, достар, енді осындай деп, осындай еді по идее сет, иә. Или қазір көрейін тағы қандай. Ана аяқ киім онша емес по идее, достар. Қазір аяқ киім тауып алайын. Мынау ма, қалай өзі, короче? Мынау еді, короче, достар, осы ма еді? Короче, осы еді. Короче, достар, осындай сет болды. Енді арнаға тіркеліп, лайк басып, мені қолдап кетсеңіздер, өте өте қуанып қалатыным сол. Достар, енді келесі қандай видеоролик түсірейін, соны комментарийға жазып, арнама тіркеліп, мені қолдап кетіңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен, Дачын KZ арнасы. Ал пока, пока, чао.